Сәлем, достар, бүгін сіздермен бірге мохито компотын рецептімен бөліскім келіп отыр. С дәрумене тола компот. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіздер. Керекті ингредиенттерін барлығын описанияға жазып кететін боламын. Қыста балаларымыз ауырған кезде с дәрумене тола малинамен чай, лимонмен чай балаларымызға бере алмаймыз, себебі балаларымыздың ішкісі келмейді. Ал компотты сүйсініп ішетін болады, сол себептен сіздерге осындай с дәрумене тола компот жасауға кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі де өте ерекше дәмді болады. Бізге керекті заттар малина. Малинаны бірден 2 литрлік банкыны ыстық сумен шайып, жарты кесе малина салып қойды. Малинаны білесіздер, әрбір ыдысқа салған сайын езіле береді, сондықтан бірден банкеге салып қойдым. Апельсин, мята, лайм, бізге керекті заттар и лимон. 2 литрлік бір банкеге бір апельсин салатын боламын. Малина міндетті емес, малинаны мен түсі әдемі болу үшін салатын боламын. Ол қалауларыңызбен. Мятаны бізге керектісі жапырағын ғана кесіп аламыз. Мына қалған сабақтары бізге керек емес. Осылай барлығын кесіп алып, мятамызды жақсылап суға жуып аламыз. Содан кейін апельсиндерімізді, лимондарымызды и лаймымызды осылай домалақтап барлығын турап аламыз. Міне қыздар, лимон, лайм, апельсинімізді турап алдық, мятамызды жақсылап жуып алдық. Енді осылардың барлығын банкіге салатын боламыз. Екі литрлік банкілерімнің барлығын ыстық су құйып шайып алдым. Жарты кеседен малиналар салып шықтым. Малинаны тағы да айта кетейін қыздар. Малина салу міндетті емес. Мен малинаны тек компотымның түсі әдемі болу үшін қана салып отырмын. Егер де тек лай, мята, лимонмен жасайтын болсаңыздар, светі ақ түсті болып тұрады. Ақ түсті свет көзге әдемі көрінбейді, сол себептен мен малина салып отырмын, түсі компоттың түсі әдемі болу үшін. Банкілерімді стерилизовать етпейтін боламын, себебі қазір ыстық су құйып, оны төгіп тастайтын боламын, сол кезде біздің банкілеріміз стерилизоваться ететін болады. Банкілерімді стерилизовать етпейтін боламын, себебі қазір ыстық су құйып, 5-15 минутқа қойып қоятын боламын, сол кезде банкілеріміз стерилизоваться ететін болады.
жарты кесе малинаның үстіне бір дана апельсинен салатын боламын. Егер ол көп десеңіздер, жарты дана апельсинен салсаңыздар болады. Сосын қалған лимон мен лаймдарды салып шығамын. Оның үстіне мятаны салып шығатын боламын. Бұның бәрі көп болмайды. Қазір су құйған кезде бұның бәрі төмен түсетін болады. 1-2 литрлік банкіге 400 грамм қант салатын боламын. Неге көп қант десеңіздер, себебі біздің лимон, мята, апельсиннің өзі қатты тәтті емес, бәрі қышқыл болғандықтан біздің қантымыз көбірек болу керек. Сол кезде банкімізде атылмайтын болады. Егер ашқан кезде компоттарыңыз тәтті болып жатса, үстіне су құя саласыздар болды. Банкілеріміз салып болғаннан кейін міндетті түрде суымыз қайнап тұру керек. 6 литрлік банкіге жететіндей суымыз қайнап тұру керек. Осылай суды толтыра құямыз, крышкасын жауып, бір 10-15 минутқа қойып қоямыз суымыз кішкене. Су керек и біздің банкіміз стерилизоваться етіп, ішіндегі лай, мята, бәрлігі тоже стерилизоваться ету керек. Сол себептен бірі 10-15 минут қойып қоятын боламыз. Міне қыздар, банкілеріміздің барлығы не қайнап тұрған суды құйып қойдым. Қазір 10-15 минуттан кейін осы суларымыздың барлығын төгіп тастайтын боламыз. Он минуттан кейін суларымды төгетін боламын. Мен осында тесік крышка деп айтаймын. Негізінде шын атын білмейді екем осы. Бірақ суды құйғанға өте ыңғайлы. Осы мен суымыздың, банкіміздің суымыздың барлығын төгіп тастаймыз. Мен қыздар, суымыздың барлығын төгіп тастадық. Енді осы банкімізге 400 граммнан қанттарымыздың барлығын салып шығамыз. Қантымызды салып шыққаннан кейін бізде міндетті түрде суымыз газда қайнап тұру керек. 6 банкіге жететінде сол қайнап тұрған суымызды құйып, крышкамыздың барлығын бұрап жауып тастаймыз. Міне қыздар, мен 6 банкімді жауып қойдым. Енді бұл
компоттың ең маңыздысы осы деп ойлаймын. Себебі көбісі біле жатпайды, осылай су құйғаннан кейін қантымыз бірден еріп кетпейді, осындай түбінде қалып қалады. Егер де осылай жерге жатқызып аунатып шайқасаңыздар, су ыстық болғаннан қантымыз тез еріп кетеді. Міндетті түрде қантымызды ерітіп алу керекпіз. Егер де түбінде қанттарыңыз қалып қалатын болса, сіздердің банкілеріңіз көтеріліп атылып кетеді, себебі тәттісі болмағандықтан. Сол себептен барлық банкілерімізді осылай аунатып, қанттарын барлығын ерітіп алу керекпіз. Қантымызды ерітіп алғаннан кейін банкілерімізді осылай төңкеріп қойып, жылы жерге, яғни үстін жылы жауып, бір түн қойып қоюымыз керек. Кем дегенде бір 7-8 сағат жылы жерде компоттарымыз тұру керек. Міне достар, компоттарым бір түн қойып қойдым. Түсін қараңыздаршы, қандай әдемі, дәмі де сондай ерекше болады. Міндетті түрде отбасыларыңызға ұнайды деген сенімдемін. Егер де видеоны дәл осы жерге дейін көрсеңіздер, маған тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Лайк басып отырыңыздар, комментария жазып отырыңыздар. Сіздермен бірге болған Алима Жарқынбекқызы. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет.